Olsun şimdi bilsinliler doğru soğup gidiyor misiydi? Bizi şındıktaydı anda kım ayda dolu 47 жастағы астаналық белсенді Іңкәр Тыныштыбаева 4-ші қаңтардың кешінде болған митингіден кейін осындай күйге түскен. Бейбіт шеру кезінде арнайы жасақтан зәбір көрген. Автобусты есігін ашқан кезде екі амын апармен лақтыртқанда осында отырған темір үстелге кеуден көкірегімнен лақтырып солай тиді. Сонымен есімді жинап тұра тұрыңдаршы деп бүйтіп басымды көтеріп неттім, бір жас жігіт тұр екен. Әй, аты жөнің кім? Сенде бірдеме болу керек қой, сені білуіміз керек қой деп. Заберите ее деді, өз кеудемнен ұстап алды, лақтырып жүрген өкпемен түстім омыртқаммен. Сол кезде сылқиып кеттім. Есімді білер емес. Қатты соққыдан есінен танып қалған Іңкәрді амондардың бірі автозактан сүйеп түсірген, кейін таныстары ауруханаға апарған. Сол жерде оң жақ кеудесіне зақым келген анықталыпты. Ау баста қан құсқанмен. Сосын жайғана не тісіме бірден тиіп келе жатқан шығар дегем. Сөйтсем өкпем ме екен, зақым келіп төккен ме? Мына кеуде сүйегім семсегі майыстырып жүріпті. Қозғала алмаймын, дем ала алмаймын мен. Өкпеме не болғанын білмеймін, бірақ қабырғамның майысып ішіне кіріп кеткенін түсіне алмай тұрмын. Жатам, осы жатқан қалпы жатамын мен. Ой, ой, ой. Белсендінің төсек тартып жатқаны екі апта. Бірнеше рет жедел жәрдем шақыртқан. Олар ауырсынуды басатын екпе ғана салып берді дейді. Жағдайы оңалмаған соң бүгін емханаға барыпты. Дәрігерлер өкпеге сары су жиналғанын айтып, дереу емдеуін бастауды ұсынған. Төртінші қаңтарда Астанадағы Артем және Шапағат сауда орталықтары маңында наразылық акциясы өтті. Газ бағасының қымбаттауына қарсылықтан басталған шеру билікті ауыстыру талабына дейін ұлғайды. Қашанда осыны шындықты айтуда мен тайынбаймын. Өзім өліп кеттім бұл жолда. Бірақ ұрпағым осындай қиналғанын қаламаймын мен. Бұл бай мен кедейдің өмірінің бізге керегі жоқ. Біз тәуелсіз Қазақстанбыз ба, тәуелсіздігімізді алып жүруіміз керекпіз. Екінші қаңтарда Жаңаөзенде сұйытылған газ бағасының бірден екі есеге қымбаттауына қарсы халық наразылыққа шықты. Елдің батысында басталған қарсылықты басқа өңірлер қолдады. Ресми дерек бойынша Қазақстанда 5000-дай адам зардап шегіп, кемі 225 адам қаза тапты. Президент Тоқаев соңғы мәлімдемесінде 2000 адамның ұсталғанын айтты. Құқық қорғаушылар олардың азаптау мен қинауға ұшырап жатқанын хабарлайды. Әсемгүл Мұхитқызы, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.